күту уақыты 36 сағатты құрады. Тараз әуежайында ауа-райына байланысты жолаушылар өз рейсін 2 тәулікке жуық күтуіне тура келді. Айта кетейік, өткен сенбіде Тараздан Мәскеуге қатынайтын S7 әуе компаниясының ұшағы жергілікті уақытпен таңғы сағат 7:05-те көкке көтерілуі керек болатын. Алайда төпелеп жауған қардың әсерінен ұшақтың ұшуы кейінге қалдырылды. Халықаралық әуежайда тек қана жамбылдықтар емес, көршілес мемлекеттерден келген меймандар да ас ауқатсыз абдырап қалды. Жолаушылар осы уақыт аралығында ешкім хал ахуалымыз сұрап, мән жайды толық түсіндірмеді деп түңіледі. Рахат Күзберген жалғастырады. И мы там сидели целый день голодные. А там дети, взрослые и дети. И в холодном 150 человек. Это нормально издеваться? И еще завтра никакой гарантии, что мы тоже улетим. Тараз қаласынан 15 шақырым жерде орналасқан халықаралық әулиеата әуежайында жолаушылар 2 күннен бері өз рейстерін күтті. Жамбылдықтардан бөлек мұнда көршілес мемлекеттерден келген қонақтар да бар. Жұмыс бабымен жүрген ресейліктер де осында. Жалпы 100 шақты азамат әуежайдағы әкімшілік жұмысының әбігерге түсіргенін ашына айтты. Тіпті алдын ала ақпараттандырудың орнына толық мән-жайды да түсіндірмеді деп түңіледі. Сегодня целый день мы просидели. Біз күні бойы қамауда қалғандай болдық. Билетімізге ұшамыз деп мөр басып берді. Бірақ болып жатқан жағдай осы. Бұл жерден шығып кетуімізге де болмайды. Тамақсыз сусыз отырғандықтан осындағы асханадан да өз есебімізге алудамыз. Неделю вот эти вот два дня. Мы қалаға келгенімізге бір апта болды. Осы аптаның 2 күнін бостан босқа өткізудеміз. Ресейге ұшып кете алмай отырмыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай белгілі себептер болып тұр. Әлі ұшақты дайындап жатырмыз. Бұл нағыз бала бақша десек те болады. 4-5 сағат бойы қону алаңының жолағын тазалады. Сенбі күні таңертең жолаушылар тіркеуден өткен, тіпті ұшаққа да отырғызылыпты. Кейін қайта шығуларын сұранып, ұшақтың ұшпайтындығын айтқан. Дәл осы келеңсіз көрініс бірнеше рет қайталаныпты. Осылайша кешкі сағат 6-ға дейін жолаушылар әуежайда болған. Содан соң әуе компаниясының өкілі келіп, жолаушылардың барлығын қонақ үйге жайғастырған. Ал келесі күні тағы да сол құбылыс қайталанған. Жеке-жеке жіктесек, алдымен әуежайда мұздақтарды тазалайтын реагент болмаған. Сондай-ақ ұшақтың ұшуға рұқсат берілген уақыты да аяқталған екен. Тасымалдаушы тараптың өкілі рейстің кешігуіне біздің ешқандай да кінәміз жоқ дейді. Бросили людей в аэропорту, не разместили и нигде не поставили. Должны птички, которые вы должны поставить. Где ваша должностная инструкция, которую вы должны выполнять? Это не авиа. Бұл жерде қызмет көрсететін компания әуе компаниясы емес. Әуежайдың нағы өзі. Әуежай дайын, бірақ толығымен емес. Айта кету керек, 19 қараша күні S7 Сібір әуе компаниясы Мәскеу Тараз Мәскеу бағыты бойынша көкке көтерілген. Ұшақ діттеген жеріне жеткен соң таңғы сағат 6:00-де қалада өтпелі жауын жауып, ауа райы күрт өзгерді. Нәтижесінде ұшақпен бірге алаңы да көктайғақ мұзға айналған. Кейін әуежай иелігіндегі сұйықтықты пайдаланып, еріту жұмыстары да жүргізілген. Вы знаете, что температура в этот день была. Шымкент қаласынан арнай сұйықты алу үшін бар жағдайды жасадық. Бірақ осы уақыт аралығында бұл ұшаққа берген қызмет мерзімі аяқталыпты. Әуе компаниясының инженері Мәскеуден Бішкек арқылы ұшып келді. Таңғы сағат 5:00-де 21 күні Таразға әрең дегенде жетті. Бүгін таңғы 5:00-де әуе компаниясының инженері Мәскеуден Бішкек арқылы ұшып келді. Олар қажетті жұмыстарды жасап, жолаушыларды ұшақ ішіне отырғызды. Айтуларынша, суықтан қатқан мұздақтарды ерітуге қауқарлы арнайы көліктер алыныпты. Қазірде ол көлік жолда және жақын арада жұмысқа салынбақ. Белгілі болғандай, жолға шыққан бірқатар жолаушы әуе билеттерін қайта өткізген. Тараздан бет алған ұшақ бүгін таңғы 9-дар шамасында ұшқан. Алайда жолаушылар бұл жайсыз жағдайды жадыларынан шығармайтыны анық. Енді алдағы уақытта олар халықаралық әуежайдың қызметіне қайта жүгінеді ме деген сұрақ туындайтыны заңды. Рахат Күзберген, Әділбек Самаликов, 77 News.